Торонто қаласының мэрі Роб Форд крек кокаин шеккені мойындап, халықтан кешірім сұрады. Ол есірткі затты бір жыл бұрын мас күйінде қолданғанын және бұл әрекетінің қате әрі ұят екенін айтып, бұдан бұлай қайталамауға уәде берді. Баспасөз мәслихатында шаһар басшысы қызметтен кетпейтінін, әрі келесі жылы сайлауға қатысатынын да мәлімдеді. Мэрдің кешірім сұрауына Канада полициясы оның крек шегіп жатқан туралы бейнежазба бар екенін жариялағаны себеп болған.